Мауи, кейіп өзгерткіш, жел мен теңіздің жартылай құдайы, атым Моана. Ерлер қаһарманы. Не? Негізінде Мауи, кейіп өзгерткіш, жел мен теңіздің жартылай құдайы, ерлер қаһарманы. Бөліп жібердім, тағы да айт, ерлер қаһарманы. Сөйле. Мен. Кешір, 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 кешір. Және әйелдердің, ерлер мен әйелдердің екеуінің де, бәрінің. Ол қыз деп бөлмеймін, қажет не? Мауи бәрінің қаһарманы. Дұрыс келесің. Не? Жоқ, мен мұнда... О, әрине, әрине, дұрыс. Я, я, я. Мауи табынушысына әрдайым уақыт табады. Жазу үшін құсты пайдалану твитинг деп аталады. Білем, қаһарманыңмен кездесу мүмкіндігі сирек туады. Сен менің қаһарманым емессің. Мұнда қолтаңбаңды алуға келгем жоқ. Сен Те Фитидің жүрегін ұрладың. Ал енді қайығыма отырасың да, теңізден өтіп, оны қайтарасың. Иә, сен мені жек көретіндей естілдей, бірақ олай болу мүмкін емес. Өйткені мен адамдарға жүректі сыйлаймын деп, осында мыңдаған жылға қамалдым. Сендер өз бетінше баршаға өмір сыйлай алсын деп. Иә, сондықтан сенің маған айтайын дегенің рахмет қой. Рахмет? Оқасы жоқ. Не, жоқ, жоқ, жоқ. Менің айтайын дегенім басқа болатын. Не үшін рахмет айтуым керек? Жарайды, жарайды. Ашайын саған құпия. Ол адамға алғаш кезектің я, бірақ та оған таңғалма. Дәл солай бұл. Қара мына керемет күшіммен тауды тауға көшірем. Жасайтын көп сый, Мауи болам мен. Сүйсініп рахат сезімге бат. Өмір неткен көркем көңіл сәт. Ұнатқан жан менен думанда. Мың бұралып билет аспай. Қызыққан жаным мына құрғалма. Отырма балақай қабақ ашпай. Хей! Көтере саламын аспанды жай. Ақылым менің күшіме сай. Оттан да мен, оу, шіркін, пайда көп табалам. Хей, таңырқама, оу, оу, тартып күнді арқанмен. Атылам, жарқырап кетет сонда маң. Осылайша бәрін мен қуантам. Жарты құдайың мен болам. Маған судың астынан балақай. Сөздеме шығару аралды. Мендей жан бар ма мына ғаламда? Алай түнде құдірет күшін барын, қоя тұр, табынба. Ал көзге елесте, тұр қаһарман балақай алдыңда мен алған мінгеші жыланның жанында. Қатсы болмағын таң, оқасы жоқ бұл қайырымды жан. Алып ұрдым да жерге көмдім, ол жерге өсірдім кокос ағаш. Өзі түсті қолыма сорлы бас, алжыған айдаһар аузында қатты. Жеңіліп көргенім жоқ, алайда мен келмейді ешкімге менімен тең. Тентекті түзеп, тәртіпке салмап ем, тәубеге келтірем бәрін сиқырлы қармақпен. Маған қарашы сен, балақай, осындай жанда болма жау. Сені тәтті дәмге тойдырам, алаң болмашы тек сен жаным ау. Кокос ағаштары көп мұнда, айнала шіркін балаша бау. Қайығыңды сәлге сен ере тұр, өйткені жүзе алмайтыным бар ау. Ризамын, ризамын. Әй, сау бол! Эй, шығар мені! Оңбаған өтірікші сұмырай! Ризамын. Өте ризамын.